арнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғыра, қайырлы таң, алдымен аңдатпа. Елдегі егіс алқаптарына тыңайтқыштың тек 15% себілет. Салдарынан өнім көлемі азайып кетті. Жерді тыңайту жұмысы неге ақсап тұр? Мамандар не дейді? Берелге барар жол ғиын. Шығыс Қазақстандағы қорымға апаратын жол шұрықтеск. Қатонғарағайдан қатынайтын жұрт небәрі 12 шақырымдық бағыттың жөнделме келе жатқанын айтады. Себебі неде? Украина президенті жоғарғы биліктегі лауазымды тұлғаларды қызметінен босатты. Мемлекет басшысы бұл шешімін отанға опасыздық жасау туралы қылмыстық істің көбеюімен түсіндірді. Шығыс Қазақстан облысында Қатонғарағайдан Берел қорымына жеткізетіні ең төте жол шұрықтесік. Бұл трассаның ұзындығы бар болғаны 12 шақырым. Жергілікті жұрттың айтуынша Берелге апаратын республикалық жол сайрап жатқанмен бұқтырманың оң жағалауындағы осы қысқа бағыт жыл сайын ұмытылып кетеді. Аталған жол екі бірде ауылдық округті аудан орталығымен байланыстырып тұрған маңызды бағыт. Биыл тұрғындардың тілегі орындала ма? Тілші бейне материалында. Қатонғарағай ауданындағы Берел қорымы бүкіл елдің мақтанышы, туристерді тартатын тарихи мекен. Бұл жерге республикалық маңызды трасса арқылы қиналмай-ақ жетесіз. Алайда айналма жолды біршама қысқартатын төте жолда бар. Бірақ 30 жыл бойы бұл қатынас ұмыт қалып келеді, деді осы жақтың тумасы Дархан Имашбай. Айтуынша, жол жөнделсе туристер легі артып, ауылға жастар жиналар еді. Туристер жазығын келмейді емес, келіп жатады. Былтырғы өткен жылдың өзінде ғана осы жерге мына ауылдық әкімшіліктің мәліметі бойынша 2000-нан астам адамдар келген. Мына жолымызды істейтін болса, істелінетін болса, онда сөзсіз ауылға қарай аттың басын бұрғай отырған жастар да бар. Өткен жылдың өзінде ғана біздің ауылға 6 жас семья көшіп келді. Жол Аққайнар және Жамбыл ауылдық округіндегі 9 ауылға апарады. 3 демалыс орны, сонымен қатар пантымен және ара терапиясымен емдеу орталықтары бар. Төте жолдың маңыздылығы да осында. 9 ауылға апаратын бұл трассаны жергілікті әкімдік өз күштерімен сақтап қалуға тырысып ақ жүр екен. Алайда бұған күн райы мүмкіндік бермей жатыр. Мінекей кешегі жауып өткен нөсер жолды осылай опырып тастаған. Яғни жыл сайын жайғана бетін жөндеп, текстеп өту деген сөз еңбек еш кетті, ақша далаға кетті дегенмен бірдей. Тек қана қиыршық тастар ғана қалып отыр. Оны текстеу ары кетсе 1-2 аптадан кейін сол бұрынғы қалпына қайтадан келеді. Жыл көлемінде аудан бюджетінен 3,5 миллион қаражат бөлінеді текстеу жұмыстарына. Аудан әкімдігі ауыл жұртының арзы орынды дейді. Сондықтан биыл бұл қатынасты толық жөндеп қолданысқа береміз деп сендірді. Сол жерге жаңағы 12 шақырымға жаңа асфальт төселеді. Сонымен қоса Берел қорымы соған 10 шақырым Берел ауылынан биыл жол толықтай асфальт төселініп жаңа жол болатын болады. Қазір облыста ауыл аймақ арасындағы жолды қамтыған 114 жоба жүріп жатыр. Бұған 19 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлінген. Көлік қарқыны көп. Жолдарды айтсақ, ол мына Өскемен Тарғын Самар жолы, Дмитриевка Бородулиха Шиманайха жолы, онан кейін мына туристік бағыттағы барлық арасан Алакөл көліне апаратын жолын жөндейміз. Шара өзі жолын жөнделеді. Осылайша биыл аймақта жалпы ұзақтығы 233 шақырым жол жөнделмек. Эльмира Ахметова, Жігер Бабаханов, Дмитрий Пыхтин, Шығыс Қазақстан облысы, Хабар 24. Ақтөбе облысында балықтың бағалы тұқымын көбейту көзделген. Өңірде бекіре өсіретін шаруа қожалығы мемлекеттік бағдарламаның қолдануымен шабақ ұстайтын инкубаторды жаңғыртты. Бұл уылдырықтан өскен шабақтар санын 10 есе артыруға мүмкіндік берді. Үлкен өзен көл мен теңізден жырақта орналасқан шаруаға қолқа салып, шабаққа тапсырыс беретіндер көбейген. Ну вот этих маленьких кормим через каждые 4 часа. Потом два раза в день чистим вот эти аквариумы все полностью. Бекіренің бұл шабақтары уылдырықтан шыққанына бір айдан ғана асқан ең ірісінің салмағы 5 грамм болады. Инкубациялық бағымдағы балықтарға айрықша күтім керек. Мамандар судағы оттегі көлемі мен температурасын үздіксіз қадағалап, түрлі дәрумендер қосылған азықпен қоректендіреді. Ашық аспан астындағы тоғандарға күз айында ғана көшіріледі.
Трудов достаточно у нас. Көлшіктерді дайындап қойдық. Әзір су жоқ, бірақ тамыздың соңында толтырамыз. Қыс мезгілінде ұстайтын тоғандар да бар. Оған дейін балықтардың салмағы 8-10 граммға жетуі тиіс. Сонда ғана қыстан аман шығады. Шаруа қожалығы мамандары шабақ өсірудің қырсырын соңғы 5 жыл ішінде меңгерген. Бірақ өндірістік көлемде бірінші рет жүзеге асырып отыр. Бұған дейін ол дырықтан жылына 20-30 мыңын ғана өсіріп келген. Биыл 250 мыңнан астам шабақ алды. Ол үшін мемлекеттік грантпен серіктестіктің жеке қаражатына қосымша құрал жабдықтар сатып алған, инкубатор көлемін арттырып, теңіз маржандарын иен далада өсіруге жағдай жасаған. У нас сейчас плавают в бассейнах около 180-190 тысяч. Қазір бұл бассейндерде 180-190 мың шабақ бар. Оның 60-70 мыңын қалдырып, қалғанын сатқымыз келеді. Сұраныс бар. Елорда мен Қостанай, Павлодар, тіпті балық зауыттары бар Ақтау мен Атыраудан да хабарласып жатыр. Шаруа қожалығы бекіренің бірнеше түрін өсіреді. Қарыш, қорытпа, сібір бекіресі сияқты құнды балықтарды тұқымдық қалып жатады. Сондықтан аналығының генетикалық ерекшелігі анықталып, әрқайсысына төлқұжат жасалған. Бұл олдырықтың заңды түрде әрі дені сау аналықтан алынғандығын дәлелдеу үшін жасалған шара. В дальнейшем мы хотим расширять этот инкубационный цех. Болашақта инкубациялық цехты кеңейту жоспар бар. 1 миллион шабаққа дейін өсіруді көздеп отырмыз. Сәті түсе Каспий мен Арал теңіздеріне Жайық өзеніне шабақ жіберу ойда бар. Бұдан бөлек шаруа қожалығы жылына 100 тонна балық етін саудаға шығаруды жоспарлап отыр. Мансұр Есқожин, Айбек Даутов, Ақтөбе облысы, Хабар 24. Елде егіс алқабына қажетті тыңайтқыштың тек 14-15% ғана себіледі. Осының кесірінен өнімі де өз дәрежесінде ала алмай отырмыз. Тақырыпты Скер Ньюс айдарында тарқатамыз. Талғатбек, ақпаратқа қарағанда, егер тыңайтқышты ғылыми есептелген мөлшерде себетін болсақ, өнімді екі еседе көп алуға болады екен. Осылай жасауға қандай кедергі бар? Ең бірінші кедергі тыңайтқыштың тапшылығы және бағасының қымбат болуы. Оған әркімнің қолы жете бермейді. Толығырақ сәлден кейін айтам, армағайын арнадан ауыспаңыз. Кейінгі 1-2 жылда әлемде тыңайтқыштың бағасы шарықтап кетті. Сәйкесінше біздің елде құны 2-3 есе қымбаттады. Бұл онсызда минералды қоспаны тиісті мөлшерден аз сеуіп отырған шаруаларды тығырыққа қатыреді. Ресми мәлімет бойынша биыл қазақстандық диқандар 23,1 миллион гектар жерге егін салды, оған шамамен 690 мың тоннадай түрлі тыңайтқыш себілуі керек болатын. Оның бағасының бір бөлігін субсидиялап, шаруаларға қолдау көрсету үшін жергілікті атқарушы органдардан 30 миллиард теңгеде қаржы бөлінген, алайда бұл диқандарға дер кезінде тиісті мөлшерде жетпей жатыр. 2021 жылы сульфат аммония алынды 67 теңгеден. Оның субсидиясы 33 теңгесі қайтарылған. Биылғы жылы сульфат аммонияның бағасы 220 теңге, 230 теңге деген қымбаттады. Соның әлі субсидияны берілген жоқ, және қаншадан берілетіні белгісіз әлі. Былтырғы пала жинемен 30 теңгемен, 33 теңгемен қалып кеткен дейді. Біреулер айтады, 50 теңгеден берілетін. Бәрібір де шаруаларға ол 220-дан алынған удобрениені, бәрібір 50 теңге болғанда да оның ешқандай шығынын жаппайды. Алдағы уақытта тыңайтқышқа субсидияны мүлде алып тастауы мүмкін. Мәселе ауыл шаруашылығы министрлігінде қаралып жатыр. Қазақстан фермерлер қауымдастығының атқарушы директоры Акбар Мәуленовтың айтуынша, бұл елдегі кіші шаруашылықтардың өнімділігін төмендетіп жіберу ықтимал. Өйткені мемлекеттік қолдау болмаса, олардың көбінің тыңайтқыш алуға шамасы келмейді. Мәселен, бидай егетіндер қазір қолдау болғанның өзінде себілуі тиіс тыңайтқыштың 15%-ын ғана береді. Салдарынан өнімде өсім жоқ, яғни гектарына 10-12 центнерден аспайды. Ал қаржы айналымы үлкен шаруашылықтар тыңайтқышты қажетті мөлшерде бергендіктен 20-25 центнерден өнім алып отыр. Субсидияға қажетті ақша көлемі жетпейді. Оның да тағы да көбейту керек, өйткені мысалы былтырлар алдыңғы жылғы берілетін 30 миллиард биылда солай қалды, ал тыңайтқыштың бағасы көтеріліп кетті. Ауыл шаруашылығы министрлігі мына субсидиялау механизмін өзгертемін деп жатыр. Бұл кезде мына бүкіл тауарлық спецификалық субсидияны алып тастамақшы, оның ішінде осы тыңайтқышқа берілетін субсидиялар, оны алып тастаса жағдай өте қиын болады. Субсидияның кешігуі шаруаны қарызға батырады. Өйткені егін күтпейді, бабы дер кезінде жасалмаса еңбек далаға кетеді. Сондықтан диқанның әр күнімен тиын есептеулі.
Қызылордалық кәсіпкер Еркебұлан Жолдасовтың айтуынша, тыңайтқышты жыл басында алған, қазір орақ науқаны басталуға жақын, ал субсидия қаржысы әлі түскен жоқ. Жиын терімге жанармай, техника жалдау қажет, осындайда амалсыз қарызға жүгінеді. Февральда алып қоямыз удобрениені. Субсидия осы августтың аяғы, сентябрьде же сөзге зорға берілді. Онда да үлгерген азаматтарға қолдау көрсетті, жақсы пайдаланып, үлгерген азаматтарға беріледі. Ал қалып кеткен жағдайда ол берілмей жатыр. Еще олар да былтыр үлгере алмаған кісілер де алмай жатыр әлі. Елде егіс алқабына қолданылатын тыңайтқыштардың ең негізгілері аммиак селитрасы мен амафос, екеуі де Қазақстанда шығарылады, жетпегенін шет елден әкелеміз. Жалпы жылына Қазақстан 600 мың тонна минералды тыңайтқыш импорттайды екен, оның 80%-ын Ресейден алады. Әзірге менде бар осы, келесі эфирде жүздескенше. Жақын жаңалықтармен жалғастырсақ, Ұлыбританияда жаңа премьер-министрдің орнынан дәмелі 5 кандидат арасында саяси тартыс қыза түсті. Жуырда үміткерлер арасында екінші теледебат өтті. Әр үміткер консерваторлар партиясының көшбасшысы, әрі үкімет басшысы болуға лайықты екенін дәлелдеуге барынша тырысты. Әзірге 5 саясаткердің ішінде елдің бұрынғы қаржы министрі Риши Сунак депутаттардың басым дауысына ие. Осы аптада үміткерлердің саны 2-ге дейін қысқарады, кейін консерваторлар партиясының мүшелері біреуін таңдайды. Нақты шешім 42-тің 5-і жарияланады. Борис Джонсонға қатысты дау-дамайдан кейін британдықтардың консерваторлар партиясына деген сенімі азайды. Қоғам арасында жүргізілген сауалнамаға сәйкес, қазір оппозициядан либористер партиясына көрсетілген қолдау басым екені байқалады. Владимир Зеленский, Украинаның қауіпсіздік қызметінің басшысы Иван Баканов пен бас прокурор Ирина Венедиктованы қызметінен босатты. Президент бұл шешімін отанына опасыздық жасау туралы қылмыстық істердің көбеюімен түсіндірді. Ол прокуратура, сотқа дейінгі тергеу және өзге де құқық қорғау органдары өкілдерінің коллаборациялық қызметіне қатысты істер көп екенін де атап өтті. Сәуірде Зеленский Украинаның қауіпсіздік қызметі мамандарының арасында сатқындардың бары туралы айтып, ведомствоның бірнеше басшысын жұмысынан босатқан еді. Станом на сьогодні зареєстровано. Қазір мемлекетке опасыздық жасау, сондай-ақ прокуратура, сотқа дейінгі тергеу және өзге де құқық қорғау органдары өкілдерінің коллаборациялық қызметі туралы 651 қылмыстық істің қозғалғаны белгілі. Украина қауіпсіздік қызметі мен бас прокуратураның 60-тан аса өкілі Ресей әскері басып алған аумақтарда жұмысын жалғастырып жатыр. Салдарынан тиісті ведомство басшыларына қатысты сұрақтар туындайды. Ондай сауалдың ешбірі жауапсыз қалмауы тиіс. Ақштың Нью-Мексика штатында тікұшақ апатқа ұшырады. Бортта болған барлық 4 адам көз жұмды. Марқұмдар құтқару қызметінің мамандары еді. Рейтерс ақпарат агенттігінің хабарлауынша, олар орман өртін ауыздықтау жұмысына тартылған. Әуе көлігі Берналильо округы шерифінің кеңсесіне тиесілі. Әзірге апатқа нақты не себеп болғаны белгісіз. Тергеу ісі басталды. Оқиға орнында құтқарушылар жұмысын жалғастырып жатыр. Биылғы қуаңшылық әлем елдерін қыспаққа қалды. Онсыз да жаһандық экономиканың шатқаяқтаған тұсында орайының қолайсыздығы ауыл шаруашылығына кесірін тигізіп жатыр. Климаттың өзгеруінен қай елдер зардап шекті? Әріптесім Бақыт Топтаеваның материалынан білейік. Дәстүрлі соба кеспесін әзірлейтін Токио мейрамханасы ас мәзірін өзгертуі мүмкін. Өйткені тұздық әзірлеуге қажет васаби өсімдігін алдыру қиынға соққан. 30 жыл бұрын ашылған мейрамхана иесі енді гәрі тұздықты ұсына алмайтынын сезеді. Өйткені васаби өсіретін шаруашылықтар өнімділігі жыл санап азайып келеді. 2019 жылы соққан тайфун егістікті толық шайып кеткен еді. Келесі жылы өнімділік 70%-ке қысқарған. Ауыл шаруашылығы министрлігі келтіргендей, 2005 жылмен салыстырғанда васаби өндірісі 2 есеге төмендеді. Соңғы кезде тайфунның екпіні едәуір күшейген, бұрын соңды олай соқпайтын. Бұған климаттың өзгеруі себеп болса керек. Қатты жел мен нөсер жаңбырдың салдарынан васаби өсіру қиындай түсті. Францияның күнбағыс алқабыда қуаңшылықтан зардап шекті. Қыста қардың, көктемде жаңбырдың аз жауғаны елдегі 29 өңірді қиын жағдайға қалдырды. Егіннің өнімділігі шамамен 30-50%-ке дейін қысқаруы ықтимал. Сол сияқты күллі әлемге әйгілі лаванда алқаптарда жылдағыдай өнім бермейтін сыңайлы. Биылғыдай қуаңшылықты өмірімде көрмеппін. 30 жылдың ішінде гүл өсірудің технологиясын жетілдіріп келеміз. Бірақ өнімділік биыл аз болатын сияқты. Алқаптың жартысынан
өнім алсақ көрім болар еді. Тыңайтқыштың қымбаттауымен құрғақшылық косовалық шаруаларды да әбігерге салды. Диқандар биыл астық өнімі былтырғымен салыстырғанда екесе аз болатынын айтады. Астық өндірушілер қауымдастығының мәліметі бойынша 1000 гектар алқаптың тең жарымы қазір жарамсыз күйде. Ауа райы биыл қолайсыз болып тұр. Қуаңшылық жайлады. Оның үстіне тыңайтқыш та қымбаттады. Былтыр келесіне 30 евро цент төлеген едік. Биыл бір келесі 1 евро тұрады. Ал 1 гектарға 850 келі керек. Міне, биыл астық өнімі осы себепті де аз болмақ. Аптап ыстық пен құрғақшылық кәрі құрлықтың мазасын әбден алды. Саяз деген испандықтар басынан күн өтпес үшін тар көшін осылай көлегейлеуге мәжбір. Сынап бағанасы 40 градустан асқан тұста халық желдеткішті күні-түні қосулы ұстайды. Бұл да жаһандық климаттың өзгеруінен хабардар етіп тұр. Бұлай жалғаса берсе, алдағы 10 жылда 50 градусқа дейін баруы әбден мүмкін дейді ғалымдар. Мұндай аптап ыстыққа біз дайын емеспіз, инфрақұрылым да әзір емес. Күн ыстығына қалай төтеп беретімізді білмейміз. Аптап ыстыққа дер кезінде жауап қататындай жоспарымыз болу керек. Өйткені жылдан жылға бұл жағдай қайталанады. Биылғы қуаңшылық әлемдегі климаттың өзгергенін аңғартады. Бұл мәселе ертең одан сайын ушығуы мүмкін. Сондықтан қазір нақты іс-әрекетке көшуіміз керек. Грекия, Түркия, Хорватия, Испания, Португалия және Франция. Еуропаның бір қатар елінде соңғы күндері орман өрті өршіген. Өрт сөндірушілер адамдарды қауіпсіз жерде көшіріп, орманда алқапты сақтап қалуға барынша тырысып жатыр. Бір ғана Францияның оңтүстік шығысында 10 мың гектардан астам орманды қызыл жалын шарпыған. Экологтар жасыл желекті аумақтың азаюы жығылғанға жұдырық боп тиеді деп дабыл қағады. Бақыт Топтаева, хабар 24. Құмар ойындардың орталығы саналатын Қытайдың арнайы әкімшілігі ауданы Макао билігі коронавирусқа қатысты шектеу шараларының мерзімін ұзартты. Өйткені эпидахуал әлі жақсармай тұр. Жергілікті казинолар мен кәсіпорындар 23 шілдеге дейін жұмыс істемейді. Ал тұрғындар мүмкіндігінше тысқа шықпау керек. Маска тағу тәртібі де сақталады. Локдауннан жапа шеккен компанияларға қолдау ретінде билік 1 миллиард доллардан аса қаржы бөледі. Хабарымызды жалғастырамыз. Сеулде қалалық әуе көлігінің болашағы талқыланды. Жиында ұшқышсыз ұшақтардың үшінші көрмесі өтті. Жыл сайын дрондардың жылдамдығы артып келеді. Жолаушылар тасымалы, өрт сөндіруге және жауға қарсы әрекетте қолданылатын аппараттарды тілшіміз Владислав Цой көріп қайтты. 10-тік Кореяда ұшқышсыз ұшақтар жаңа қолданыс тапты. Олар театр қойылымдары кезінде қолданылады. Дрондар әртістерді алмастырып, құстар мен жұлдыздарды бейнере алады. Сондай-ақ, ұшақтар жарыс, кедергілерден өту және футбол сынды ойындарда пайдаланылады. Спортшылар тек дрондарды басқаруға емес, оларды құрастырады білуі тиіс. Дрондар қызық ойыншықтан алып қаруға айналды. Мысалы, түріктердің байрақтары әскери шайқаста тиімділігін көрсетті. Қазір Кореяда жауынгерлік ұшақтар жасауда. Елдегі алғашқы стелс-дрон 70%-ке дайын. Ал мына камикадзе дрон сағатына 150 шақырым жылдамдықпен 60 минут үздіксіз ұша алады. Біз жасанды интеллекті бар дронды жасап шығардық. Оның салмағы небәрі 2 келі және ол тікелей режимде объектілер мен адамдардың орналасқан жерінің нақты координаттарын бере алады. Фермерлер мен төтенше жағдайлар қызметкерлеріне көмектесетін дрондар көбейіп келеді. Мына құрылғы адам қолы жетпейтін жерлерде өрт сөндіргіш сұйықтықты шашады. Бұл бомба өрт сөндіруге арналған. Отқа түсіп, ол 3 секунд ішінде қызып, жарылады. Осындай 6 бомба 20 шаршы метр ауданда өртті өшіре алады. Кореяда ұшқышсыз ұшақтарда жолаушылар тасымалына әлі де тыйым салынғанмен, компаниялар адамдарды таситын дрондардағы орындар санын көбейтуде. Біздің дрон электр қуатымен жұмыс істейтіндіктен парниктік газдарды шығармайды. Сағатына 320 шақырым жылдамдық Сеулден Инчхонға дейін 50 шақырымда 15 минутта бағындыруға мүмкіндік береді. Батареяны 10 минут ішінде толық зарядтауға болады. Қазіргі уақытта ұшқышсыз ұшақтың сыйымдылығы 7 орын, бірақ біз жолаушылар санын 15-ке жеткізу үшін жұмыс істеп жатырмыз. Қалалық әуе көлігі жобасын жүзеге асыру үшін дрон жасайтын компаниялар үкіметтен қаржылық қолдау, салықтық жеңілдіктер мен ережелерді жеңілдетуді сұрайды. Бұл инфрақұрылым салу мен қызметкерлерді оқыту үшін қажет.
Саланың дамуы үшін қажетсіз ережелерден арылу керек. Бізде бұл саланың әлемдік көшбасшысы болуға жақсы мүмкіндік бар. Қалалық әуе көлігі аз адамдарға арналған көлік ретінде емес, қол жетінде құны мен ыңғайлығымен жаппай қолданысқа енгізілетін көлік ретінде қарастырылады деп үміттенем. Қалалық әуе қозғалысы туралы заң жобасы келесі айда Корея парламентіне жолданады. Құжат мақұлданса, жолаушыларды ұшқышсыз ұшақтарда тасымалдауға 2025 жылдан бастап рұқсат етіледі. Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, оңтүстік Корея. Перу астанасы Лима қаласында халықаралық иттер күніне орай жарыс өтті. Шараға төрт аяқтылар мен олардың иелері қатысты. Ұйымдастырушылардың айтуынша, жарыс салауатты өмір салтын дәріптеуге бағытталған. Үй жануарларымен серуенге шығып, жүгіру дағдыларын қалыптастыруды көздейміз, дейді мамандар. Жарыс басталмай тұрып, барлық қатысушылар медициналық тексерістен өтті. Одаға кәмелет жасқа толмаған балалар да тартылды. Соңында жеңімпаз анықталып, марапаттау рәсімі өтті. Биылғы қуаңшылық әлем елдерін қыспаққа алды. Онсызда жаһандық экономиканың шатқаяқтаған тұсында орайының қолайсыздығы ауыл шаруашылығына кесірін тигізіп жатыр. Климаттың өзгеруінен қай елдер зардап шекті? Әріптесім Бақыт Топтаеваның материалынан білейік. Дәстүрлі соба кеспесін әзірлейтін Токио мейрамханасы ас мәзірін өзгертуі мүмкін. Өйткені тұздық әзірлеуге қажет васаби өсімдігін алдыру қиынға соққан. 30 жыл бұрын ашылған мейрамхана иесі ендігәрі тұздықты ұсына алмайтын сезеді. Өйткені васаби өсіретін шаруашылықтар өнімділігі жыл санап азайып келеді. 2019 жылы соққан тайфун егістікті толық шайып кеткен еді. Келесі жылы өнімділік 70%-ке қысқарған. Ауыл шаруашылығы министрлігі келтіргендей, 2005 жылмен салыстырғанда васаби өндірісі 2 есеге төмендеді. Соңғы кезде тайфунның екпіні едәуір күшейген, бұрын соңды олай соқпайтын. Бұған климаттың өзгеруі себеп болса керек. Қатты желмен нөздер жаңбырдың салдарынан васаби өсіру қиындай түсті. Францияның күнбағыс алқабыда қуаңшылықтан зардап шекті. Қыста қардың, көктемде жаңбырдың аз жауғаны елдегі 29 өңірді қиын жағдайға қалдырды. Егіннің өнімділігі шамамен 30-50%-ке дейін қысқаруы ықтимал. Сол сияқты күл әлемге әйгілі лаванда алқаптарда жылдағыдай өнім бермейтін сыңайлы. Биылғыдай қуаңшылықты өмірімде көрмеппін. 30 жылдың ішінде гүл өсірудің технологиясын жетілдіріп келеміз. Бірақ өнімділік биыл аз болатын сияқты. Алқаптың жартысынан өнім алсақ көрім болар еді. Тыңайтқыштың қымбаттауымен құрғақшылық косовалық шаруаларды да әбігерге салды. Диқандар биыл астық өнімі былтырғымен салыстырғанда 2 есе аз болатынын айтады. Астық өндірушілер қауымдастығының мәлімет бойынша 1000 гектар алқаптың тең жарымы қазір жарамсыз күйде. Ауа райы биыл қолайсыз болып тұр. Қуаңшылық жайлады. Оның үстіне тыңайтқышта қымбаттады. Былтыр келесіне 30 евро цент төлеген едік. Биыл бір келесі 1 евро тұрады. Ал 1 гектарға 850 келі керек. Міне, биыл астық өнімі осы себепті де аз болмақ. Аптап ыстық пен құрғақшылық кәрі құрлықтың мазасын әбден алды. Саяз деген испандықтар басынан күн өтпес үшін тар көшен осылай көлеге үйлеуге мәжбір. Сынап бағынасы 40 градустан асқан тұста халық желдеткішті күні түні қосулы ұстайды. Бұл да жаһандық климаттың өзгеруінен хабардар етіп тұр. Бұлай жалғаса берсе алдағы 10 жылда 50 градусқа дейін баруы әбден мүмкін, дейді ғалымдар. Мұндай аптап ыстыққа біз дайын емеспіз, инфрақұрылым да әзір емес. Күн ыстығына қалай төтеп беретімізді білмейміз. Аптап ыстыққа дер кезінде жауап қататындай жоспарымыз болу керек. Өйткені жылдан жылға бұл жағдай қайталанады. Биылғы қуаңшылық әлемдегі климаттың өзгергенін аңғартады. Бұл мәселе ертең одан сайын ушығуы мүмкін. Сондықтан қазір нақты іс-әрекетке көшуіміз керек. Грекия, Түркия, Хорватия, Испания, Португалия және Франция. Еуропаның бір қатар елінде соңғы күндері орман өрті өршіген. Өрт сөндірушілер адамдарды қауіпсіз жерде көшіріп, орманда алқапты сақтап қалуға барынша тырысып жатыр. Бір ғана Францияның оңтүстік шығысында 10 мың гектардан астам орманды қызыл жалын шарпыған. Экологтар жасыл желекті аумақтың азаюы жығылғанға жұдырық боп тиеді деп дабыл қағады. Бақыт Топтаева, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпараттарына қосылу болсын.